Хей, сәлем достар, бізбен бәрі Қызық арнасы. Және де бүгінгі видеода бізбен бірге болыңыздар. Біз бүгінгі видео трендте жүрген «я жоқ» деген челлендж түсіретін боламыз. Өте қызықты. Және де видео басталмай жатып сізге айтатыным, ең бастысы, осы видеоға лайк басып, каналға тіркеліп кетіңіздер және міндетті Міндетті түрде комментарий жазып кетіңіздер. Иә, достар, қолдау көрсетіңіздер. Бізде, мінекей, отыр Мадина, Амина, Қасым. Үшеуін қолдап кетіңіздер. Ал бастаймыз ба? Иә, кеттік, Кеттік, достар. Достар. Ал, достар, мінекей, біздің челлендж басталды. Мадина, Қасым, Амина үшеуі арт қарап отыр. Ойынның шартын білесіздер. Қазір мен осында жасырамын бір затты. «Иә, жоқ» деп. Егер «иә» дейтін болса, қолымдағы затты алады. «Жоқ» десе, қолдағы затты ала алмай қалады. Сосын бұл жерде қызықты заттар бар. Қазір ойын барысында көресіңдер. Ал, Мадина, бастаймыз ба? Дайынсың ба? Иә. Так, қазір көреміз. Достар, мінекей. Мадина, иә, жоқ? Иә. Мә, иә болса. О, достар, е, құттықтаймын. Все, рахмет. Бұл жерде кімде көп жейтін зат жиналады. Е, сол. Байқаймыз. Кеттік. Келесі Амина, достар. Амина. Аминаға қазір. Иә, жоқ? Иә. Мә, ала ғой. Картошка пісірген кезде приправа қосатын боласың. Так. Қасым. Ал, Иә, жоқ? Жоқ. Блин, достар, мен нормально, Жоқ болды. «Жоқ» дедің сен, жоқ, значит, саған берілмейді деген сөз ол. Е, Қасым. Айырылып қалдың. Айырылып қалдым. Келесі, Мадина. Мадина, иә, жоқ? Жоқ. Жоқ. О, Азанда шай ішетін едің ғой зато қайнатып. Жақсы. Кеттік. Келесі. Амина, сен түзу отыр. Бұл жерде бәрі шынайы болу керек. Амина, иә, жоқ? Иә. На, ала ғой. Везучая. Так, дальше. Қасым, саған келді кезек. Қасым, иә, жоқ? Иә. Каша. Каша пісіретін боласың. Пісіріп беремін кашаңды. Жақсылап сезіп ойнаңдар. Так, енді кім? Мадинаға, иә? Қараңдаршы, қандай. Мадина, иә, жоқ? Иә. Е. Мадина что-то везучая болып кетті. Келесі Амина, иә? Так, Аминаға. Иә, жоқ? Жоқ. Жоқ болса, міне, какао ішпейтін болдың. Амина хотя жақсы көреді осы какаоны ішкенді. Ә, Амина. Е, Амина. Жарайды. Сіз алмай қалдыңыз ғой. Так, келесі Қасымның кезегі келді. Қазір. Қасым, иә, жоқ? Иә. Е, Қасым бір шет шоколад алды. Керемет, керемет. Күшті, достар. Так, келесі Мадина. Мадина, иә, жоқ? Иә. Ала, ала ғой. Пиязбен тамақ. Достар, тамақ пісіремін. Келесі Аминаға ма келдік? Амина, иә, жоқ? Иә. Мә, ала ғой. Жейтін боласың. Бұлар мені шақырлатқанға ойлап отыр да, мынандайларды қосып отыр екен. Пісіруге болады ғой. Мақұл, жарайды. Қасымның кезегі. Так. Қасым, Иә, жоқ? Жоқ. А, как раз достар. Қасым өзі сезіп қойды ғой деймін, картошканы бере салайын деп едім. Мына былай қосып қосып. Болмай қалды, жарайды. Лайк басып. Кездесі, бізде әлі сыйлық көп. Иә, достар, көп. Мадина, иә? Иә. Так, қараңдаршы, достар. Мадина, иә, жоқ? Иә. Білмеймін, неңе жаратасың? Достар. О, достар, картошка фри пісіргенге жақсы көмек. Пайда. Иә. Жарайды. Жақсы. Жоқ, қуаныштымын шынымен де. Қазір санаймыз, кімде қанша ұтыс болды. Кеттік, ал келесі. Мади, Амина ма? Иә. Амина, иә, жоқ? Иә. Міне. Иә. Бұл да ничего. Кішкентайлар ғой. Келесі. Келесі. Немене бір тұрған жоқпын. Қасым, иә, жоқ? Жоқ. Ой. Е, достар. Е, Бітті. жақсы ғой. А, тағы айтпашы, блин. Мынау да кетіп қалған еді, не? Жоқ ол. Кеткен жоқ. Мә, достар, қызық болып жатыр. Міндетті түрде лайк басыңыздар. Иә, лайк басып, тіркеліп кетіңіздер. Мадина, иә, жоқ? Иә. Мә. Е, достар. Таңғы шайыңа қосып ішетін болдың ғой көп. Иә. Шоколад. Бәрі шынайы, достар, осының бәрін өздері ұтқанына қарай жейді. Амина, удачи. Амина, иә, жоқ? Иә. О, Амина, что то бүгін жолым жарайды, келесі деп повезет. Зато торт Давай. пісіреді. Так, Қасым, тізіп отырыңдар. Қоямын. Қасым тізіп отыр. Қасым, иә, жоқ? Иә. Е, е. Е, күшті. Қасымға да повезло. Қасым. Келесі. Мен. Мадина, иә, жоқ? Иә. Мадина, тисе терекке, тимесе бұлаққа деп. Достар. Ой, ё, достар, не істей. Бұл жерде енді қалғанның бәрі иә деп айтатындай нәрселер, байқап Всё, отқанымдай. Енді, енді, достар, есептесеміз бе? Жоқ, тағы да Жалғастырамыз. жалғастырамыз. Онда міндетті түрде лайк басып кетіңіздер, достар. Кеттік. Так, так, қайсысын жасырсам екен, достар, қараңдаршы. Амина, иә, жоқ? Жоқ. Амина, мен саған мынаны айтып көрсетіп тұрған едім. Мармеладынан айырылып қалды, достар. Е, Келесі, міне, үш қалды. Сникерс. Так, Қасым, иә, жоқ? Иә. Міне. Блин, достар. Сникерс. Сникерс жақсы көреді едім, больше всего. Келесі. Келесі. Что-то тәттілер азайып барады. Мадина, иә, жоқ? Иә. Болды, міне, Мадинаға мынау, Аминаға бұйырсын деп қояйық. Иә. Амина өйткені көп тәтті Алған жоқ. алмай қалды, иә, ала алмай қалды, иә. Сондықтан Аминаға Тамаққа арналған приправа. Иә, Аминаға осы сникерсті Иә. беретін боламыз. Болды, осымен біздің мәреге жетті ойынымыздың Енді соңғы мәресі. есептесеміз, достар. Аха. Ал, кеттік. Ал, достар, қараңыздар. Йо, достар, Малика, қараңыздаршы, қаншама тәтті. Йо, Тәттілер жеңіп алыпты Мадина, иә. Ну, Мадина бәріне иә деп Амина, кетті. достар, жалпы қараңыздаршы, Амина да жеп ұнатпайтын заттар. Менде күшті жаман заттар, бірақ азап. Қасымда ничего, каша. Иә, Каша каша жақсы. жақсы. Аминанікі көбінесе приправалар түсіп қапты. Ал, Мадина. давайте санайық, достар, тәттілерден, тәттілерден. Бай, тәттілерді санайық, ал, достар. Бір, екі, үш, төрт, бес. Бес тәтті. Амина, менде. бес тәтті. Бір, Менде Екі, бір, менде Үш тәтті, иә? екі, и үш, үшеу. Менде, достар, бір, екі, үш. Енді Аминада негізі екеу ғой, біреусін біз Өзіміз Ай, достар, Жалпы, бұл ойын бізге қызықты болды, өте ұнады, достар. Келесіде тағы да осындай, осыған ұқсас челлендж түсіреміз, иә? Иә. Дайындап Ал, достар, қойдық. Видеомыз соңына жетіп қалды. Егер де видео сіздерге ұнаса, лайк басып, Иә, достар, каналға тіркеліңіздер. комментарийға міндетті түрде жазыңыздар. Келесі Өте маңызды ойларыңызды жазып кетіңіздер. Біз міндетті түрде оқитын боламыз. Қолдау көрсетіп кетіңіздер. Ендеше, Қош, сау сау болыңдар. Достар.